килограмм осындай мякоть ет алдық. Мына жақта кішкене мынандай шандырлары бар екен, соны сылып алып тастасам алына ма екен. Менің мясорубкам просто өткізбейді да мынандайларын. Яғни ет тартатын жерге барып профессиональный үлкен мясорубкалар бар ғой, соны өткізіп алсам ба екен, қазір көремін. Бірінші дайындап алайын. Ой, надо шіретіп, мысалқадан өткізетімде бөліп қойын. Бүгін кеш болып кетті, балалар жатқызу керек садикке, мектепке. Ертең көрем, ет сататын жерлерден сұрап, ақшасын берсе тартып берем екен. Тартып берсе, сондай жаққа барып тартқызып алам. Килограммын, сүйексіз тек қана мякоттар ғой. Килограммын 2600 теңгеден алдым. Мен ұшағым өтпей қалған ба, или шандыры көп болып тұр ма? Кішкене күшім жетпей жатыр. Ең өткір пышағым осы ғой, ескі пышақ. Бірақ та қайрай бересің, күшті өтеді өзі. Мантыға, пельменде, котлетке осылай сиырдікінен тартып қоймасам, жылқыныкінен кішкене жемей қояды екен, алында жылқының етінен қолдан турап манты жасаған. Дұрыс желінбеді, жеді енді, бірақ тауысып жеп қоймам. Одан кішкене ар жағынан мраморный мякоттарынан лагман қалу керек. Сонымен ғар. Осы слой өтпейді ғой мясорубкада. Ана профессиональныйдан болмаса, менікінен точно өтпейді. Сылып тастау керек. Егер өзімдікінен өткізетін болсам, еще басы кішкене сынып қалған ғой. Бір адам басын ұстап тұрмаса, андай қатты ет, сондай тартқан кезде басы айналып кетеді астыға қарай. Негізі мякоть еттер базарда 3000-нан жоғары ғой. Таныс кісі болғаннан кейін. Ол кісіге қарызға емес, наличка ақша керек та, сразу судай кейін. Наличка алып қаламда 2600 теңгеге. Сату жақсы, сүйек жоқ, фаршқа. 10 килограмм ғой. Мынандай бір тағы да. Содан кейін мынандай мынау негізі не емес екен, прям мраморный емес, мындай шандыр сондайлары бар екен. Алдында бір вообще майы жоқ и шандыры жоқ болған ғой алған. А мынау кішкене басқашалау екен. Ладно. Фаршты сатып алсам, бізде 3200 теңгеден еще қатты майлы ғой.
Прям қатты майлы болса да жемей қояды. Қатты майлы болып кетсе де. Мен өзім орташа қылып, мантыға кішкене майлау майынан көптеу қылып жасаймын. Пельменге, котлетке майы аздау қылып жасаймын фаршты. Неменекі? Сыр ма? Сиыр айттық қой. Сұрадың ба мені? Да. Мен сұрадым ба? Мен сұрадым, мен саған айттым, а ты не запомнил. Білмеймін, қыздар кім сұрады, кім сұраған жоқ. Көбінесе что-то сұраған нәрсемді ұмытып қала беретін болып мана жолы содан сені осы естімей. Неге? Білмеймін, сұраймын сосын ұмытып қаламын да қайттан сұраймын сосын ұмытып қаламын. Так, әлі мына ет пен мына ет бар. Мынаның кішкене майлары бар екен, шандырлары вроде онша да жоқ сияқты. Асық көреміз кескен кезде. Болады. Бірақ та оңай кесіліп жатыр. Айшаның айраны салсын. Осы май ма, шандыр ма, что-то непонятно ғой. Сыртында қожасы ма. Мына жақта әлі қаншама ет бар. Тұра алмаған, мынаны тұра едім. Қолым күші уже шаршап қалды, әлсіз болып. Өйткені ана пышақ кішкене өткір емес болып қалған, еще шандырлары көп екен да. Пышақты қайрап, қалғанын жалғастырып бітіру керек. Өстіп турап салафанға салып қойсам, ертең ет тартатын жерге барып тартқызып аламын.